Сәлем, достар, сіздермен бірге Айгерім. Бүгін сіздермен өте оңай жасалатын және аз ғана уақытыңызды алатын печенье дайындайтын боламыз. Бұл сіздің балаңыздың ең сүйікті печеньесі болары сөзсіз. Міндетті түрде каналыма тіркеліп, видеоның соңына дейін қараңыздар. Ыдысымызды алып, бір жұмыртқаны жарып аламыз. Үстіне қантымызды қосамыз. Мөлшерлерін барлығы осы видеоны описаниясына жазылып тұрады, достар. Үстіне және сұйық май қосамыз. Және де шанышқымен жақсап тұрып араластырамыз. Біркелкі болуы қажет. Енді ұнымызға қопсытқыш қосып, електен өткізіп, жаңа жұмсақ қамыр еритін боламыз. Басында мен шанышқымен араластырып аламын. Сосын барып қолмен еритін боламын. Міне осында қамыр шығады, өте жұмса, қолға жабыспайтын қамыр шығу қажет. Енді қамырымызда осы кішкене бөліктерден бөліп алып отырып, осы дөңгелектер, шариктер жасап шығамыз, печеньенің формасын жасайтын боламыз. Енді видеода көрсетілгенде, печеньенің бір жағын жаңа қантыққа осылай аунатып аламыз. Және де осылай пергамент қағазына орналастырып шығамыз. Мен печеньенің үстіне осындай жолақтар істеп шықтым. Негізі әсемдеу әркімнің өз қалауында. Негізі джем мен де варенье мен де істесе өте дәмді болып шығады. Енді печеньеларымызды қызып тұрған духовкада 180 градуста 10-15 минуттай пісіріп аламыз. Міне достар, біздің печеньеміз дайын болды. Өте жұмсақ, қытырлақ, өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер осы рецептпен. Балаларыңызға да өздеріңізге де ұнайды деген ойдамын. Дүкеннің печеньесіне қарағанда 100 есе артық болып шығады. Егер видео ұнаған болса, достар, менің каналыма тіркеліп, лайк, комментарий қалдырып кетіңіздер, достар. Ол мен үшін өте маңызды. Назарларыңызға көп-көп рахмет. Келесі кездескенше.